Еліміз бойынша 734 мыңнан аса жүргізуші көлік салығын төлемеген. Қарыздың көлемі 18 миллиард теңгеден асады. Мұның 13 миллиарды негізгі берешек болса, 5 миллиард теңге өсімпұл. Қарызды өндіру үшін елордалық мемлекеттік кірістер басқармасының өкілдері полиция қызметкерлерімен бірлесіп рейд өткізді. Шара барысында жол ережесін бұзған жүргізушілер тоқтатылып, олардың көлік салығын төлегені я төлемегені анықталды. Асхат Шалабаев облыстағы ауданаралық жолаушылар тасымалымен айналысатын серіктестік басшысының орынбасары. Автопаркте күнделікті халыққа қызмет көрсететін 80-ден аса автобус бар. Бірақ оның 50-нің тозығы жеткендіктен жаңартуды қажет етеді. Бүгін Асхат сияқты форумға қатысқан автопарк басшыларына үкімет бекіткен автобустық тасымалды дамытудың 2018-2020 жылдарға арналған жол картасы бағдарламасы таныстырылды. Бағдарламамен 15% алғашқы жарнаны төлеп, 7%-мен 7 жылға несие алуға болатындығы түсіндірілді. Бұл ескі автобусын жаңарта алмай жүрген тасымалдаушылар үшін үлкен мүмкіндік болмақ. Егер жүзеге асса, ол нұр үстіне нұр болар еді. Қазір барлық біздегі облыстың жағдайына қараған кезде тарифіміз өзіңге басқа осырған өте төмен. Сол себепті бізге жаңағы 15%-дық алғашқы жарнамен төлеп алған өте тасымалдаушы барлығына жеңіл болар еді. Түркістан облысында жолаушылар тасымалымен айналысатын 1500 қоғамдық көлік бар. Оның 70%-ы, яғни 800-ге жуығы 12 жылдан артық жүргендіктен әбден ескірген. Енді үкімет бекіткен бағдарлама бойынша 2019 жылдан бастап облыстағы ескі автобустар кезең-кезеңмен жаңартылатын болады. 19 жылдан бастап осы мәселені толығымен кезең-кезеңменен жаңалату мәселесін қарастырамын. Сондықтан да бүгін біз жиналып отқанымыз сол себептен. Бірінші бастамасын бастап, 19 жылдан бастап сол автобустар алу мәселесі. Әр азамат, перевозчик өздеріне ыңғайлы қалаға тиісті, ауданаралық тиісті бағыттарға тиісті автобустарды алады. Форумға тасымалдаушылардан бөлек елімізде автобус құрастырумен айналысатын зауыт өкілдері де қатысты. Енді автопарк басшылары осы кәсіпорындармен келісім шартқа отырып, үкімет бекіткен тиімді бағдарламаның игілігін көру керек. Сонда облыс тұрғындары алдағы жылдан бастап қауіпсіз әрі заманауи қоғамдық көліктердің қызығын көретін болады. Жандос Жұмабек, Ерболат Әбіш, хабар 24, Түркістаннан.